Алматыдағы саябақтар сарғайып жатыр. Ал тұрғындар ағаштардың уақытылы суарылмай, қараусыз қалғанына наразы. Жылдағыдан ерте жапырақ жинаумен күніміз өтіп жатыр деген жұмысшылар су шашатын құралдардың әбден ескіргенін айтады. Қаланың көркі саналатын орманды алқаптардағы ағаштардың ахуалын алдағы сюжеттен көрсек. Надежда Маратқызы қызымен, көршілерімен күн сайын қыдырып, сая табатын орының бірі Жасқанат саябағы. Бірақ Көктем шағын ауданының тұрғындары 2 жыл бұрын егілген аққайын қылқан жапырақты ағаштардың жазып бей сарғайып, көгалды жердің қурап кеткеніне қапалы. Бостандықского района. Бостандық ауданының әкімдігіне жаздай шағым айтсақ та олар мән бермеді. Ақыры 2 жыл бұрын жасалған саябақ сарғайып кетті. Кешке халық көбейіп демалуға келетін, бірақ шаң болып кетеді. Обал, жаздың ортасы енді ғана болса да ағаштар қурап жатыр. Жасыл електердің жазып пе, жалан қалып көрксіз кейіпке енуін тұрғындар ағаштарды уақытлы суармағандықтан, күннің ыстығында қажет ылғалды бермегендіктен деп санайды. Ал мына көрініс субұрғақ емес, жер тақырға айналған соң ғана тиіп тұрған өзеннен су сорып жатқан жұмысшылардың 40 тесік құралы. Суғалынбаған, анау істемейді анау астындағы жердің астында. Ағаштың бәрі сіріп қурап жатыр. Суғарса жаңа болады ғой, шығады ғой. Ана қурап кеткен су шыққан, не шықпаған, су қойылмаған. Самал есетін қарағайлы саябағынан да сән кеткен, демалуға келген халық жапырақ жинап жатқан жұмысшылар айналаны шаңға айналдырып, күз келмей көрікті жердің келбетін кетірді дейді. Биыл жапырақ ерте сарғайғандықтан тазалаушыларға да тыным жоқ. Күз қыркүйек келмей ағаштар құрап, жапырақтар көп түскендіктен оны мынандай үрлемел мотормен жинауға мәжбүр. Видите, вот посмотрите сейчас, вот они занимаются целый день вот этим. Собирают, поднимают пыль и собирают сухие листья, вместо того, чтобы поливать деревья. Посмотрите, цветы, растения все сухие, их никто не поливает. Ал қалалық жасыл экономика басқармасының мәлімдеуінше жағдай соншалықты жаман емес. Ағаштарды суару таңғы және түнгі уақыттарда жүргізгендіктен халық жұмыстарды көрмейді мыс. Жара бола. Күн ыстық болды. Ондай жағдайларды реттеуге тырысамыз. Аталған саябақтарды қадағалауға алдық. Көлікпен тасып, автоматты шашып және арық арқылы үш түрлі әдіспен суарамыз. Санитарлық кесу, химиялық өңдеу, құрттардан құтқару, суару жұмыстарына аудан әкімдері жауапты, қала мониторинг қана жүргізеді. Қапырықта аптасына 2 рет қана су шашылады деген басқарма, қаладағы 14 ірі саябақ, 96 шағын көгалды демалыс орындарына жауапсыз қарағандар әкімшілік жауапқа тартылады деп сендірді. Әмір Болат Құсайын, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.